Сауалдар қойып жатыр. Бұл да өте қазір кеңінен етек жайып кеткен сауал. Қыз баланың абырой жайлы. Қазір мектеп кезінен абыройынан, пәктігінен кетіп қалған қыздар бар. Солар дұрыс жолға түссе, соларға үйленсем бола ма, ата-анам қарсы болады ма, қалай болады? Немесе қазір көп бойдақтар келеді, күйеуге бір тиіп шыққан, ажырасып келген қыздарды үйіне алып келіп жатады, сондай да проблема болып жатады. Сонан соң осы сауалдың жанында оны да қозғап кету керек. Біреулер бар, енді мен сол сонда бойдақ жігіт, мен есік көрген қызды алайын ба, бесік көрген қызды алайын ба дейді ма, не дейді сол? Есік біреудің есігін босағасынан аттаған дей салайық енді, сондай қағазға орап. Сондай қызды алайын ба, күйге тисе де тимесе де айтып, босағаны аттаған дей салайық. Сондай қызды алсам ба, жоқ, міндетті түрде әйтеуір босаға аттамаған қыз ба дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның заманында бір жігіт үйленеді. Әтір сеуіп келеді пайғамбардың алдына. Сосын пайғамбарымыз тойдан келдің ба, үйлендің ба десе, иә дейді. Қайдан не қылды, қайдан үйлендің дегенде, осы мадиналық бір әйелді алдым дейді. Өз бойдақ жігіт болады. Сонда пайғамбарымыз айтады, қыз баланы алмадың ба, екеуің бірге ойнап күліп әзілдерің жарасатын еді ғой дейді. Расында да қыз бала бірінші ең алғашқы осы былай айтқанда шымылдығын ашқан адамға өте ыстық болады. Сол үшін расында да дұрыс болады. Біздің осы салт-дәстүрімізде босаға аттамағанға үйленген дұрыс болады. Дұрысырағы. Енді бірақ әр нәрсенің өзінің орны бар. Егер шынымен қыз бала өте мықты болса, кім қателеспейді? Ойнақтаған тайлақ от басады дейді. Кімнің басына не түспейді? Бірақ басы қателік болған менен аяқ жағы түзеліп кетіп атқан не бір қарындастарымыз бар, әпкелеріміз бар. Егер шынымен ақ сондай жақсы адам болатын болса, ата-анасы жақсы көргенді жерден, бірақ өз кезінде сондай ойнақтап қойды десе, онда алсаңыз болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямда расында да ең алғашқы әйелін есік көрген адам болады Хадиша анамыз. Бірақ бүкіл одан бұрын баласы болмайды ол кісінің, пайғамбарымыздан бүкіл бала шағасын, алты баласын туып береді. Және Хадишаны өмір бақи сүйіп өтті пайғамбарымыз. Көзі тірісінде екінші әйел алмады оның үстінен. Соншалықты жақсы көргендігінен. Енді осы жердегі мәселе, бауырлар, расында да өмірден көптеген мысалдар келтіре алам. Соның бір мысалы бір кісі айтып береді. Менің бір досым болды. Өзінен пәлен жас үлкен қызды алды. Ол қыз расында да бүкіл әйтеуір оқып жүрген оқуына әйгілі болып кеткен қыз еді. Сонда да ол бала оны танымастан алып қойды. Мен оны білдім. Бірақ сол қыз бала қандай болады екен деп араласпадым өмірлеріне дейді. Күндердің күні бірнеше жылдар өтті, әйтеуір менің таң қалғаным, менің дос балам арақ ішіп азып кетті дейді, тозып кетті. Ал әлгі қыз бала күйеуге тиісіменен өзінің аяғынан тұрып, тіктей тұрып, үлкен қалаға анау маймылды сүйреп апарып, адам қылып, сол үлкен қаладан үй әперіп, жұмысқа әперіп, бері қарай тартып, қайтадан қосты дейді қатарға. Сонда барып мен әйелдің ішінде де шынымен ақ еркектен де озып кететін әйелдер болады екен ғой деп таң қалдым дейді. Рас ол кісінің сөзіне мен бірден қосыла аламын. Өйткені кейде сондай қыз балаларымыз бар, мүмкін кезінде қателесті, бірақ жан ұялы болғаннан кейін есін жинап, әй менікі дұрыс емес екен ғой деп бірден өткен кеткеннің бәрін үзіп, алға қарай түзу жолға қарай түскен не деген әйел кісілер бар. Сондықтан ол барлығын бір жіпке байлаудың қажеті жоқ. Жақсы жаман адамның өзінен болады. Сондықтан айтатыным, таңдаған кезде жүрекке қарап таңдау деген үлкен нәрсе ол. Ол өте қателесетін нәрсе. Ата-анасынан, өзінің мінезінен, дұрысынан қараңыздар. Егер шынымен ақ жүрегінде, жүріс-тұрысында әділеттігі бар, жүзінде әйтеуір жамандығы жоқ болған азаматша әйел кісі болса, онда ол адамнан түңілудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Сондықтан бұл сауалдың жауабы осылайша болып келді.